1991 жыл, 30 желтоқсан. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев Минскіде өткен тамыда мемлекеттер басшыларының кеңесіне қатысты. Жиынға Әзербайжан президенті Аяз Муталибов, Армения президенті Левон Тер Петросян, Қырғызстан президенті Асқар Ақаев, Молдова президенті Мирча Снегур, Тәжікстан президенті Рахмон Набиев, Өзбекстан президенті Ислам Каримов, Ресей Федерациясының президенті Борис Ельцин, Түркменстанның президенті Сапармұрат Ниязов, Украина президенті Леонид Кравчук, сондай-ақ Беларусь жоғары кеңесінің төрағасы Станислав Шушкевич қатысты. Кеңес қорытындысы бойынша 15 құжатқа қол қойылды. Олардың ішінде ең маңыздылары ТМД мемлекет басшылары кеңесінің және үкімет басшыларының кеңесі туралы уақытша келісім. ТМД-ға қатысушы мемлекеттер басшылары кеңесінің қарулы күштері мен шекара әскерлері туралы келісім. ТМД-ға қатысушы мемлекеттер арасындағы стратегиялық күштер жөніндегі келісім. Ғарыш кеңістігін зерттеу және пайдаланудың бірлескен қызметі туралы келісім болды. Қазақстан мен Беларусьтің достық қарым-қатынас орнату жөніндегі қадамдары әуел бастан-ақ белгілі болатын. Біз одақтың конфедерациялық негізде құрылуын жақтап келдік. Экономикалық шартқа қол қоюды қолдадық. Өйткені шаруашылық байланыстардың ыдырауынан жұмысшылар мен шаруалардың тұрмысы едәуір нашарлайды. Вильнюс. Литва мен Қазақстан арасында 1992 жылға арналған сауда-экономикалық ынтымақтастық туралы шартқа қол қойылды. Тараптар құны 100 миллион сомға жуық тауарлар мен өнімдерді өзара алмасуға келісті. Болашақта тараптардың бірі өзінің ұлттық валютасын енгізетін болса, есеп айырысу тетіктері қосымша талқыланатын болды. Жаңа жыл қарсаңында Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев шет елдердегі қазақ диаспорасының өкілдеріне арнап радио арқылы сөз сөйледі. Айта кетейік, 1991 жылы 18 қарашада мемлекет басшысының бастамасымен үкімет басқа республикалардан және шет елдерден селолық жерлерде жұмыс істеуге тілек білдіруші байырғы ұлт адамдарын Қазақстанда қоныстандырудың тәртібі мен шарттары туралы қаулы қабылдаған болатын. Бұл әр заманда тағдыр тәлкегімен шетел асқан қандастарымыздың тарихи отанына оралуына мүмкіндік берген аса маңызды құжат еді. Ежелгі атамекенінен жырақтап қалған сіздерді кешегі күнге дейін ата-баба жеріне қайта келе аламыз ба деген сұрақтың алаңдатып келгенін мен жақсы білемін. Туған жердің түтіні де ыстық дейді халқымыз. Қандас бауырларымызды байырғы атақонысқа тарту мақсатында адам құқығы туралы еларалық ережелерді басшылыққа ала отырып, Қазақстан үкіметі арнайы қаулы қабылдады. Сондықтан атамекенге келем деуші ағайындарға жол ашық. Тарих беттеріне сәл ілгері үңілер болса, 1992 жылы 28 қыркүйек пен 3 қазан аралығында Алматыда дүниежүзі қазақтарының бірінші құрылтайы өтті. Тарихи жиынды ұйымдастыру мен абыроймен өткізу тағы да қиын қыстау кезеңдерге дәл келді. Бірақ игі істің басына жақсы келер қасына демекші, құрылтайды қолдаушылар да, оның лайықты деңгейде өтуіне атсалысқандар да көп болды. Бір күні келдім, бәрін айттым, мынандай болады, мынандай болады дедік. Шетелден келген қонақтарды, қазақтарды ел маймен қарсы алайық. Жылақ бетіп еді, сол есіне түсін, енді құдай жылатпасын деп жарайды деді. Елінен амалсыз безген, елін тастап кеткен, соған мәжбүр болған қазақ өзінің туған жеріне қайтып келгенде самолеттен түсе қалып, олымының табанының астында, кімдің табанының астында, кім басты оған қарамастан парасбәлікті сүйді. Бәріміз жыладық. Елім-ай зарлап тұр. Құрылтайға Түркия, Франция, Норвегия, Монголия, Қытай, Австрия секілді алыс жақын 33 мемлекеттен 800-ден астам өкіл қатысқан болады. Осылайша қазақ елі тәуелсіздікке қол жеткізген сәттен бастап жат жердегі қандастарымыздың атамекенге ұлы көші басталды. Өзге елде қамығып күн кешкен қазақтар туған жерге орала бастады. Тәуелсіздік алғаннан бастап қазіргі таңға дейін елімізге бүкіл дүние жүзінен 1,86 миллион астам этникалық қазақтар, яғни қандастарымыз елге оралды. Ал осы жылдың басынан бастап 16 мыңға жуық этникалық қазақтар елге оралды. 30 жылда елге оралған қандастарымыздың жартысынан көбі, яғни 544 мыңға жуық адам Өзбекстаннан көшіп келген. 32,7% көрші Қытайдан оралды. Олардың саны 355 мыңнан асып жығылады. Түркменстаннан 75 мыңға жуық қандасымыз көшіп келді.
56 мыңға жылғы азамат Монголияда, 17 мың Ресейден, және басқа да елдерден 39 мыңнан астам қандасымыз тарихи отанына оралды. 92 жылы 7 айдың 11-інде бізде Сумын той деген той болады. Сонда барды қамаз, сонда көштік. О кезде Монголияда тұрғамыз. Көшеміз дегенде қуандық енді, о кезде баламыз. 16-17-ге енді толған. Әкедеріміз енді қуанды. О, тарихи отанымызға барамыз. Отанымызға ораламыз деп. Тардай шашылған қарындас бауырдарын жиып бір шаңырақтың астына деген. Ол президентіміз енді ол екінің бірінің қолынан келмейді. Ол шындықты айту керек, екінің бірінің қолынан келмейді ондай нәрсе. Елге оралған қандастарымызды қоғамға бейімдеу мен жан-жақты қолдау еліміздегі бірқатар заңдармен реттеледі. Көшу үшін отбасының әрбір мүшесіне 70 айлық есептік көрсеткіш, немесе 204 мың теңге көлемінде бір реттік төлем жасалады. Тұрғын үйді жалға алу мен коммуналдық төлемдер үшін ай сайын 15 айлық есептік көрсеткіштен 30 айлық есептік көрсеткішке дейін, немесе 43 мыңнан 87 мың теңгеге дейін қаржылай қолдау көрсетіледі. Халықты жұмыспен қамту заңына сәйкес қандастарымыз Қазақстан Республикасы азаматтарымен бір қатарда барлық осы заңда қаратылған мүмкіндіктерді пайдалана алады. Өз бизнестерін бастаймын десе, оларға грант беру арқылы өз жеке кәсіптерін бастауға көмектесу және басқа шараларға қолданып жатыр. Қазақпыз ғой, енді ата жолын қуып ата бабамызды енді малмен келе жатыр ғой. Сол кәсібіміз енді тәубе, жаман емеспіз, өте жақсы қарады ғой. Келгенде ешқандай қиыншылық, жамандық көрсеткен жоқ. Келдік, келгенде жаңағы үйім берді, өзі жаңағы ұшағында жіберді, автобусында жіберіп, халқым тасып алды, қиындық көргеніміз жоқ. Одан кейін жұмысын бергеннен кейін ары қарай өзіміз әрекет істедік. Қазіргі таңда дүние жүзінің түкпір-түкпірінен келген қандастарымыз жеңіл өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, медицина, білім, спорт, сауда сынды барлық дерлік салаларда жемісті еңбек етіп, елдің дамуына сүбелі үлес қосып келеді.